қаламыздағы университетская көшесінің тұрғындары 3 жылдан бері сасық суды ішуге мәжбүр. Жағымсыз иісті тіршілік нәрінен мезі болған тұрғындар арнамызға хабарласып шағым жасады. Ал қызмет сұнушы компания болса, аталмыш мәселеден бейхабар екендіктерін айтады. Мәселенің мән жайы толығырақ тілші бейне материалында. Вот она идет, вы понюхайте, она такая вонючая. Ее невозможно просто включать. Маргарита Семенова университетская көшесінде орналасқан 25-ші үйдің тұрғыны. Мұнда ыстық су атымен болмаған, ал ауыз судың жағымсыз естеніп кеткеніне 3 жылдың жүзі болғандығын айтады. Тіршілік нәрі қолданысқа жарамағандықтан күн сайын суды дүкеннен сатып алып отыр. Дегенмен көп жағдайда ақша жете бермегендіктен еріксіз сасық суды пайдалануға тура келеді деп шағымданады зейнеткер. Вода постоянно темная. Су үнемі қап-қара сасық. Бұл суда жуыну да мүмкін емес. Ал тамақ пен шайға пайдалануда айтпаса да болады. Мен өзім зейнеткермін. Күн сайын 10 литрдан су сатып алуға шамам келе бермейді. Біздің шенеуніктер болмаса, жауапты мекеме мамандары осы мәселемен айналысып, бір шешімін тапса екен енді. Тұрғындардың шулап мәселе көтеру тегін емес екен. Міне, мына суда қолымды жусам болғаны, сасық иіс қолымда қалады. Бұл үйдегі 100-ге жуық пәтердегі жағдай осындай. Тұрғындар ауыз судың сасығы есімен қолдарынан келгенше күресіп бағуда. Ал қызметі ұсынушы Қарағанды су компаниясы болса, аталмыш мәселені арнамыздың тілшілеріне ғана естіп біліп отыр. Шағым түскен үйдің су құбырларын тексеріп, тіршілік нәріне сараптама жасаймыз деп сендірдім. Содан кейін ғана барып мәселені шешеміз деп отыр. Сегодня 3 мая от жителей дома по улице Университетская 25. Университетская көшесіндегі 25-ші үйдің тұрғындарының өтініші бізге бүгін келіп түсті. Бұл мәселенің қорытындысын ертең сараптама жасағаннан кейін ғана бере аламыз. Керекті шараны да сол кезде атқаратын боламыз. Әзірше біз ешқандай да мәлімдеме жасай алмаймыз. Енді сасық судан әбден мезі болған тұрғындарға сарапшылардың қорытындысын күтуге тура келеді. Ал ауысы қолансыз істен арылмаса, әкімдікке болмаса құзырлы мекемелерге арызданамыз деп отыр халық. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.